Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Тізгінде Дастан Мүрсәлім. Мемлекет басшысы Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының қазіргі төрағасы Солтүстік Македонияның сыртқы істер министрі Буяр Османиді қабылдады. Кездесуде президент оның ұйым төрағасы ретінде Қазақстанға келуі маңызды екенін атап өтті. Сондай-ақ екі ел арасындағы қарым-қатынасты нығайту перспективаларын айрықша тоқталды. Еліңізді Қазақстанның Еуропадағы өте маңызды серіктесі ретінде қарастырамыз және біз Скопьеде өз елшілігімізді ашу жөнінде шешім қабылдадық, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Өз кезегінде Буяр Османи аталмыш ұйымның Орталық Азия мен өзара байланысты дамытуға маңызы зор екенін мәлімдеді. 2010 жылы Астанада өткен саммит Қазақстанның осы ұйым қызметін қолдаудағы белсенді рөлін көрсетті, деді. Кездесу соңында мемлекет басшысы Солтүстік Македония президенті Стево Пендаровскийге ізгі тілегін жолдап, оны елге сапармен келуге шақырды. Сіздің бұл сапарыңыз өте маңызды деп ойлаймын. Мен еліміздің Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымын қолдайтынын айрықша атап өткім келеді. Пікірлер қайшылығына қарамастан бұл баламасы жоқ ұйым, сондықтан біз оның әлеуетіне қолдау білдіруге күш салуымыз керек. Сіздің мемлекетіңізбен екі жақты қарым-қатынасымызда ешқандай мәселе жоқ. Біз ынтымақтастығымызды кеңейту тұрғысынан елеулі нәтижеге қол жеткіздік. Солтүстік Македонияның ұйымға төраға ретіндегі ұраны барлығы адамдар үшін. Бұл біздің ұстанымымызды білдіреді. Сіздің реформаларыңызда адамдарға арналған әрі ол ұйымның қағидаттары және міндеттемелерімен ғана емес, біздің ұйым төрағалығындағы басымдықтарыңызбен де үндес. Сонымен қатар біз Қазақстанның өңірлік, сондай-ақ халықаралық ынтымақтастықты дамытудағы маңызды рөлін атап өткіміз келеді. Таразда апатты жағдайда жұмыс істеп тұрған кәріз жүйесінің мәселесі шешіледі. Шаһарда шайынды суларды тазартатын жоба құрылысы 2025 жылы басталады. Бұл туралы Әлихан Смайловтың Жамбыл облысына жұмыс сапары барысында белгілі болды. Үкімет басшысы шаруалармен кездесіп, қуаңшылықтан зардап шеккен егіс алқаптары өтелетінін жеткізді. Аймақтағы су арналарының жайымен де танысты. Үкімет басшысы жұмыс сапары барысында Тараз қаласының кәріз сулары жинақталатын осы бір кешенімен де танысты. Нысан 1962 жылы пайдалануға берілген. Мұндағы 92 сүзбек картасы қазір апатты жағдайда толып кеткен. Сондықтан жергілікті билік мәселені шешу үшін 20 гектар алқапты қосымша ашқан болатын десе де, бұл уақытша ғана шешім болып тұр. Кәріз суларын тазартатын жаңа кешен салу кезек күттірмейтін жұмыстардың бірі болып тұр. Аумағы 217 гектар шайынды суларды тазартатын алаң әбден толған. Қалдық су ауаны ластап қоймай, жерасты суына жетуге жақын. Талай жыл бойы айтылып келген бұл проблема алдағы жылдар шешіледі. Алғашқы зерттеу жұмыстарына 340 мың евро бөлініп отыр. Премьер-министр бұл жобаның техникалық құжаттамасын жыл соңына дейін әзірлеп, құрылысын кешіктірмей бастау керектігін айтты. Қазіргі сіздер жоспарлап отқан жүйе, оның қуаттылығы сөткесіне 100 мың текше метр болады. Бұл мен ойлаймын жақын арадағы уақытқа Тараз қаласына жеткілікті болады қуаттылығы. Енді тиісті техникалық құжаттаманы жылдың аяғына дейін тездетіп бітіріп, келесі жылдың аяғына құрылыс жұмыстарын бастауымыз керек қой. Әлихан Смайылов су каналдарын қайта жаңғырту жұмыстарын жеделдетуді тапсырды. Сонымен қоса су тапшылығының алдын алу үшін аймақта 14 су қоймасының салынатынын мәлімдеді. Оның үшеуі республикалық бюджеттен, 11-і жергілікті қазынадан қаржыландырылады. Шаруалармен кездескен үкімет басшысы су үнемдеу технологиялары мен ұңғымаларға субсидияның артатынын айтты. Яғни алқабына ұңғыма қазған қожалықтарға шыққан қаржының 80% республикалық және жергілікті қазынадан субсидияланады. Әлихан Смайылов қуаңшылықтан алқабы қураған дихандарға көмек берілетінін жеткізді. Бұлша бұйыл өте төмен болады негізі. Бұл су жағдайына байлы. Оның қандай көмегіңіз болады сіздің шараларға? Ведомствоаралық комиссияны жіберген біз осында. Олар 3-4 аудандарды аралап көрді, өз көздерімен растады. Сондықтан біз өкімет мемлекет тарапынан көрсетілген көмегіміз солардың шығындарын өтеп беру биыл. Сонда шешім қабылдадық. Енді үкіметтің резервінен осы тамыз айының аяғына дейін барлық есептерді әкімдік реттейді, сосын үкіметке енгізеді. Сонымен ойлаймыз, 42-те ме? 42-тің ішінде әкімдікке аударамыз ақшаны, әкімдік әр қожалыққа, жаңағы зардап шеккен қожалықтарға таратады.
премьер-министр биыл пайдалануға берілген жаңа онкологиялық орталыққа барды. Медициналық мекеме соңғы үлгідегі құрылғылармен жабдықталған. Еміздеген науқастар енді Астанаға бармай-ақ осы ауруханадан қызмет алады. Жұмыс сапар аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына байланысты жиынмен түйінделді. Мерейбаят Руслан Ахатілла, хабар 24, Жамбыл облысынан. Жамбыл облысын сумен қамтамасыз ету мәселесіне де үкімет басшысы мән берді. Әлихан Смайловтың айтуынша, қазір облыстағы 367 ауылдың 285-і ғана таза ауыз су бар. Облыс орталығы орталықтандырылған сумен 94%-ға, Шу қаласы 67%-ға қамтылған. Шу және Талас өзендеріндегі су деңгейінің төмендеуіне, суару жүйелерінің тозуына байланысты облыс егіншілері жыл сайын судан тапшылық көріп отыр. Осы мәселелер бойынша шұғыл және түбегейлі шаралар қабылдау керек, деді премьер-министр. Осы тұста су үнемдейтін технологияларды белсенді пайдаланып, гидротехникалық құрылыстарды жаңғыртып, магистралдық каналдарды бетондау қажеттігін айтты. Оған қоса вегетациялық кезеңде суды ысырап етпес үшін үш үлкен су қоймасы мен бірқатар шағын су қоймасын салуды тапсырды. Кеңес соңында үкімет басшысы бірқатар тапсырма берді. Жамбыл, Жуалы, Қордай, Мойынқұм және Талас аудандарын газдандыруға қаржы қарастыруды жүктеді. Тараз, Жаңатас, Қаратау және Шу қалаларындағы көпқабатты үйлерді күрделі жөндеу мәселесінде реттеу қажеттігін айтты. Сондай-ақ, биофармацевтикалық зауыт қуатын ұлғайту үшін жыл соңына дейін құрылыстың екі кезеңін аяқтауға пәрмен берді. Ағзаның кезгелген жерінде орналасқан ісікті анықтап, емдеуге мүмкіндік береді. Жамбыл облысындағы 200 орындық жаңа онкологиялық орталықта Electroversa HD деп аталатын заманауи қондырғы орнатылды. Медициналық нысанға ат басын бұрған премьер-министрге осы аппарат көрсетілді. Бұдан бөлек орталық басқа да заманауи құрылғылармен жабдықталған. Оның ішінде компьютерлік томография, МРТ, цифрлық маммография мен рентген аппараты және тағы басқалары бар. Әлихан Смайлов өңірде заманауи онкологиялық орталықтың ашылуы өте қажетті әрі дұрыс қадам болғанын айтты. Себебі медициналық орталық қатерлі ісікті ерте анықтап, уақытылы емдеуге мүмкіндік береді. Жамбыл облысында 8,5 мың халық диспансерлік есеппен онкология аурумен есепте тұрады. Біздің онкологиялық орталық 94% медициналық құрал жабдықтармен жабдықталған. Ол үлкен дәрежеде көрсетілген. Орталығымызда 279 жұмыскер жұмыс істейді, 52 дәрігер. Оның ішінде 70% жоғары санатта деп саналады. Жамбыл облысында минералды тыңайтқыштар шығаратын ірі химия кешені іске қосылады. Әлихан Смайлов аймаққа сапары аясында өңірдегі жаңа инвестициялық жобалармен де танысты. Премьер-министрге Еврохим компаниясының басшылығы Тау-кен кешенінің базасында жылына 660 мың тоннаға дейін фосфориттер өндіру жолға қойылғандығын жеткізді. Инвестиция көлемі 126 миллион ақш долларына тең. Енді кәсіпорын минералды тыңайтқыштар шығаратын химия кешенінің құрылысын бастаған. Оның өндірістік қуаттылығы жылына кемінде 1 миллион тонна болмақ. Бұл жобаны жүзеге асыру 1 миллиард доллардан астам тікелей шетелдік инвестиция тартуға және 1200 жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Атқарылып жатқан жұмыстармен танысқан премьер-министр үкіметтің химия өнеркәсібіндегі жобаларды жүзеге асыруға үлкен көңіл бөліп отырғанын айтты. Ал ірі кәсіпорын өңірдің ғана емес, жалпы республиканың дамуы үшін де маңызы зор екенін жеткізді. Сондай-ақ үкімет басшысына автоматтандырылған газ тарату станциялары құрылысының барысы жайлы ақпарат берілді. Бұл облыстағы 50-ден астам елді мекенді газбен қамтуға мүмкіндік береді. Мемлекет тарапынан тиісті қолдау болады. Қазір газбен қамту мәселесін жергілікті әкімдікпен бірлесіп шешіп жатырмыз. Сіздің басты міндетіңіз бұл жобаны уақытылы іске қосу. Кешен құрылысы аяқталғаннан кейін ауыл шаруашылығы саласының қажетті минералды тыңайтқыштарға деген сұранысын тиісті деңгейде қамтамасыз етеді және қосымша жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Елде жыл басынан бері сапасыз қызмет ұсынған байланыс операторларына 1 миллиард 670 миллион теңге айыппұл салынды. Алайда оның тек жартысы ғана өтелген. Нақтырақ айтқанда қазынаға 836 миллион теңге түскен. Бұл туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі Асхат Оразбек мәлімдеді. Оның сөзінше бүгінге дейін 400-ден аса жоспардан тыс тексеру жасалған. Министрлік өкілі халық тарапынан интернет сапасына қатысты шағым көп екенін мойындады. Оған қолдану көрсеткішінің екі есе ұлғаюы да себеп болған. Осыған орай тарифті көтеру шешімі қабылданған еді. Қазір сапасыз қызмет ұсынған операторларға салынатын айыппұл да 1000 айлық есептік көрсеткіштен 1500-ға дейін өсті. Welcome.
Что касается штрафов. Тарифтер бұрынғы деңгейде тұрғанда байланыс операторлары шағымдарды реттеу бойынша бірінші нұсқаманы тек 33%-ға орындап келді. Тарифтер көтерілгеннен кейін бұл көрсеткіш 60%-ға жетті. Яғни іс екі есе ілгерілетті. Бұған айыппұлдың ұлғаюы да ықпал етті. Грузияда қазақстандық бизнестің қатысуымен заманауи порт терминалдың құрылысы басталады. Нысан Транскаспий халықаралық көлік бағытындағы жүк ағынын арттыруы тиіс. Салтанатты шараға Қазақстанның индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев қатысты. Поти қаласындағы маңызды жоба жайында әріптесінен білейік. Поти Грузиядағы ең ірі порттың бірі, әрі Қара теңіздегі Транскаспий халықаралық көлік бағыты бойынша жүк тасымалының соңғы нүктесі. Бұл жерде 8 гектар аумаққа жаңа мультимодальды терминал салынады. Оның құрылысы 42 айында басталады. Жобаны бастау үшін Қазақстан Грузин біріккен кәсіпорны құрылды. Қазақ компаниясы Қазақстаннан тысқары жерлерге шығып, Поти портын дамытуға тікелей қатысады. Бүгінгі тұсаукесер Қазақстан жүргізіп жатқан саясаттың қисынды жалғасы. Порт келешекте жылына 500 мың контейнерге дейін өңдеуге мүмкіндік беретін болады. Қазір Потиде терминал жетіспейді, сондықтан Грузия тарапы инфрақұрылымды қазақ бизнесінің арқасында жаңалауды көздейді. Менің ойымша, бұл Поти қаласындағы алғашқы қазақ бизнесінің қадамы. Біз бұған қуаныштымыз. Менің ойымша, дәліздегі айналымды арттыруды көздейтін жол картасының бір бөлігі осы. Әрине, Грузияда болсын, Қазақстан порттарында болсын, осындай заманауи инфрақұрылымды жаңғырту өте маңызды. Қазір жобалау жұмысы жүріп жатыр, одан әрі ескі құрылысты бұзу ісі жүргізіледі. Ал жаңа терминал 2024 жылдың 1-90-ында ресми ашылады деп жоспарланып отыр. Сымбат Ғалымжанқызы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Поти. Өзбекстанда атышулы үндістандық шәрбатқа қатысты сот процесі басталды. Оның зардабынан елде 65 бала уланып қайтыс болған. Бұл іспен жоғарғы сот айналысып жатыр. Ұзын саны 21 адамға айып тағылды. Оның ішінде Док-1 Макс дәрісін тасымалдаушы компанияның директоры, яғни Үндістан азаматы мен Өзбекстан фарм саласын дамыту жөндегі агенттіктің бұрынғы басшысы да бар. Улы шәрбәтті елге әкелгендер ісін прокуратура бірнеше ай бойы тексерген. Әрі жемқорлық фактілері барын анықтап отыр. Әуел баста дене қызуын басатын препарат ішкен 20 баланың көз жұмған айтылса, қазір қатары 3 есе артқаны белгілі болды. Еске салайық, Док-1 Макс Қазақстанда сатылымда болмаған. Орталық Азияда тек Өзбекстан мен Қырғызстанда қолданылды. Гавай аралдарында орман өртінен опат болғандар саны 55-ке жетті. Әсіресе турист көп келетін Мауи аралындағы жағдай қиын. Бірнеше күнге созылған тілсіз жау салдарынан Лахайна курорты түгел жанып кетті. Гавайидің Мауи аралында алапат өрттен мыңдаған гектар орман алқабы әп-сәтте күлге айналды. Қызыл жалының жылдам тарағаны сонша жақын маңдағы елді мекендер түгел жанып кетті. Жағалауда орналасқан Лахайна қаласынан түк қалған жоқ. Оттан қашқан адамдар мұхитқа сүңгуге мәжбүр болды. Жағалау қызметі ондаған адамды судан шығарып алды. Жылдам шешім қабылдауымызға тура келді. Көлігімізді қалдырып, әйелімен 5 баламызды алып мұхитқа қаштық. Суда қалқыған тақтайды тауып, соған міндік. Айналамызда бәрі жанып, автокөліктер жарылып жатты. Көк түсінен тыныс алу қиындап кетті. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше, алапат өрттен 1700-ден аса үй күлге айналды. 11 мыңнан астам тұрғын жарықсыз отыр. Емханаларда бос орын жоқ. Құрбандар саны әлі де өсуі мүмкін. Жалының лезде аралға тарауына тынық мұхитынан соққан Дора дауылы да себеп болды. Мауи аралының сол бөлігінде тау қырқасы бар. Солтүстік шығыстан соққан жел тау баурайында үдей түсті. Калифорнияда осындай жағдай жиі болып тұрады. Жергілікті тұрғындар мұндай алапат бұрын соңды болмаған дейді. Бір мезгілде көптеген өрт ошағымен күресуге жергілікті биліктің шамасы жетпей жатыр. АҚШ президентінің әкімшілігі бейсенбіде Гавай аралдарындағы жағдайды ірі апат деп жариялады. Өртпен күресуге және аралды қалпына келтіруге федералдық бюджеттен қаражат бөлінетіні белгілі болды. Жақындарынан айырылған, үйлері бұзылған кез келген адамға дереу көмек беріледі. Бастарын тәуекелге тігіп, тілсіз жаумен күні-түні арпалысып жатқан өрт сөндірушілер мен құтқарушыларға да қолдау көрсетуді бұйырдым. Қазіргі кезде өрттің 80% ауыздықталды, алайда аралды қалпына келтіру үшін біраз қаржы мен ұзақ уақыт кететіні анық. Сымбат Ғалымжанқызы, Бекболат Тұрмаханов, Хабар 24.
Петропавлдағы жылу электр орталығында салынып жатқан түтін мұржасының құрылысы шұғыл тоқтатылды. Себебі жаңа нысан бір жаққа қарай қисайып кеткен. Ақауды анықтаған жауаптылар оны бөлшектеуге шешім қабылдады. Құбырдың қанша метрі бұзылатыны әзірге белгісіз. Ол үшін жобалық ұйым өкілдері арнайы есептеу жүргізеді. Дегенмен монополист компания құрылысты қыркүйекте қайта бастаймыз деп сендірді. Олар барлық шығынды өз мойнына алады. Жаңа мұржаның биіктігі 180 метр болуы тиіс. Сәтін салса, келер жылы толық іске қосылады. Естеріңізге сала кетейік, былтыр наурыз айында стратегиялық нысанда түтін мұржасы опырылып кеткен. Түтінші жағдай кезінде машинист қараушы әйел үйіндінің астында қалып мерт болды. Никак строительство новой дымовой трубы. Бұл жағдай алдағы жылыту маусымына еш әсер етпейді. Біз барлық қазандықты басқа мұржаларға қосып қойдық, сондықтан уайымдауға еш негіз жоқ. Қазір қауіпсіздік нормалары мен талаптарын сақтай отыра жаңадан салатын боламыз. Негізінен қыркүйектің соңына дейін барлық шаруаны аяқтаймыз деп ойлаған едік. Енді кестеден сәл кешігеміз. Ақтөбеде спортшы балалардың қатысуымен болған жол апатына қатысты сот үкімі шықты. Адам өліміне себепкер болған көлік жүргізушісі 2,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Оқиға былтыр 1990 айында болды. Темір ауданынан Ақтөбедегі волейбол жарысына балаларды апара жатқан көлік жолда аударылып, бір бала көз жұмған. 8 адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға түсті. Айыпталушы сотта кінәсін толық мойындады. Ол бұған дейін жәбірленушілерге келтірілген моральдық зиянды өтеді. Сот үкіметті Нұрбек Айбекұлы Жұмекешев Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-бөлігі 3-бөлігінде көрсетілген қылмыстық жасаған үшін кінәлі деп танылсын. Оған 5 жылға көлік құралын жүргізу құқығынан айырып, 2 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын қылмыстық атқару жүйесін қалыптастыру барынша төмен мекемесінде өтеу белгіленсін. Бизнеске жол жобасы басталғалы бері Алматы қаласының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі 2000-ға жуық кәсіпкердің құқын қорғаған. 7 лауазым иесі әкімшілік, тағы 6-ы тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Бүгін антикор қызметкерлері мен Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері іскер азаматтармен кезекті кездесу өткізді. Кәсіпкерлерге қолайлы болу үшін олар жұмыс істейтін қаладағы ірі сауда орталығының бірінде бас қосты. Мемлекеттік органдардың өкілдері мен білікті заңгерлер бизнес қауымдастығын толғандырған сауалдарға жауап берді. Сұрақтардың көбісі салыққа байланысты, кеден, жер қатынастары және сәулет пен құрылыс саласында көтерілді. Барлық сұрақтар ерекше назарға бақылауға алынады, тиісті шара қолданылады. Бұндай акция тұрақты негізінде өткізілетін болады. Ел бойынша алименттен жалтарғандардың балалары алдындағы берешегі 10 миллиард теңгеге жетті. Қазір 14 мыңнан астам іс сот орындаушыларының қарауында жатыр. Бұл туралы Өскемен қаласына жұмыс сапарымен барған әділет министрі Азамат Есқараев айтты. Жұмысты жүйелеу үшін борышкерлердің төлем операциялары қатаң бақылауға алынады. Әсіресе жалақы құжаттар тексеріледі. Сонымен қатар қала, аудан әкімдіктерімен жұмысы жүрген алимент төлеушілерді еңбекпен қамту шаралары қолға алынады. Осы күнге дейін ел шығысында 43 ата-анаға тұрақты жұмысқа орналасу ұсынылған. 2016 октябрь, примерно октябрь кезінде алиментке арыз бергемін. 2022-ге дейін негізі төленбеді, мүлдем хабарсыз болды. Сұрағымның жауабын ала алмадым. 2022-нің айларын толық білмеймін. Бір какой-то бір 5-6 ай 20 мын, 30 мыннан төленді. Одан кейін міне январдан бастап осы 23-те тағы да жоқ. Ешқандай алимент төленіп жатқан жоқ. Әділет органдары тарапынан нақты шаралар қабылдап, не әкімшілік жауапкершілікке, не қылмыстық жауапкершілікке тарту бойынша сәйкес шаралар қабылдаватырмыз. Және де осы алименттерді бойынша қарыздарды төлеткізіп, бала шағасын нақты деңгейде, сәйкес деңгейде материалдық қаржы қаражатпен қамтамасыз ету бойынша мәселелерді шешіп жатырмыз. Шымкентте антикор қатарына жолаушылар тасымалмен айналысатын компаниялар волонтерлік қызметке қосылды. Еріктілер қоғамдық автобустарда сыбайлас жемқорлыққа қарсы түрлі сипаттағы жапсырмалар іліп, пара алу мен оны беру, делдал болу қылмыс екенін ескертеді. Бұл республикалық жемқорлыққа қарсы волонтерлік жобасы аясында жүзеге асты.
кез келген адам ерікті ретінде тіркеле алады. Қоғам өміріндегі жемқорлыққа бейжай қарамайтын азаматтар мемлекеттік сатып алу порталына мониторинг жүргізеді. Бюджет қаражатының тиімді жұмсалуын тексереді. Сондай-ақ жаңа жоба ұсынып, сыбайластық қатері жоғары құрылымдарды бақылауға қатысады. Агенттіктің нұсқамасымен басталған бұл жоба қазіргі уақытта Шымкент қаласында іске асып жатыр. Өңірдің мемлекеттік мекемелердің және квазимемлекеттік мекемелердің қоғамдық бірлестіктің өкілдері қазіргі уақытта осы жобаға қатысуға өздерінің ынталарын білдіріп жатыр. Ең алғашқы болып Қазақстан темір жолы филиалының Шымкент қаласы бойынша және автобустық парк жұмысшылары осы жобаға қатысып жатыр. Магистратураға білім грантын иелену үшін үміткерлерден құжат қабылдау басталды. 20 тамызға дейін жоғарғы оқу орындарының қабырғасында немесе онлайн қабылдау комиссиялар арқылы тапсыруға болады. Биыл 40 мыңнан астам адам магистратураға түсу үшін емтихан тапсырып, 16 мыңнан астамы шекті бал жинады. Жалпы 13 мың мемлекеттік білім гранты бөлініп отыр. Оған ие болғандардың тізімі 26 тамызға дейін ғылым және жоғары білім министрлігінің ақпарат ресурстарында жарияланады. Елдегі курорттық және медициналық оңалту орталықтарының техникалық базасы жаңарып, қызмет көрсету сапасы артады. Бұл туралы Шипажай халықаралық ғылыми-практикалық конференцияда айтылды. Осыған дейін оңалту орталықтары ескі әдіс-тәсілмен жұмыс істеп келген. Салдарынан сервистік жұмыстарда көптеген олқылық тіркелді. Енді ескірген жүйе толығымен жаңартылады. Айталық, биыл елде алғаш рет курортология және медициналық оңалту ғылыми-зерттеу институты құрылды. Қазір ондағы ғалымдар инфрақұрылымды дамыту бағытында тың жобалар дайындап жатыр. Жалпы республика бойынша ересектер мен балаларға арналған 170-тен астам шипажай бар. Наша задача сегодня. Біздің қазіргі міндетіміз елдегі биоклиматтық әлеуетті көтеру. Себебі осы уақытқа дейін бізде курортология және медициналық оңалту институты болмағандықтан көп нәрсе назардан тыс қалып келгені жасырын емес. Бұдан бөлек барлық шипажайдағы минералды сулар және емдік балшықтар зерттеледі. Ғылыми жобалар мен түрлі методикалар жасалады. Бұның бәрі өз кезегінде саланың дамуына жол ашады. Әлеуметтік маңызды мәселелерді шешуде мемлекет пен бизнес және қоғам арасындағы байланысты нығайту қажет. Қостанайда өткен азаматтық форумда осы тақырыпқа ерекше көңіл бөлінді. Халықаралық серіктестік өңірлік аспект деген атаумен келелі кеңеске Қазақстан аймақтарынан тыс бірнеше елдің елшілік өкілдері қатысты. Олар форум аясында жеке секцияларға бөлініп, өзара пікір алмасты. Елімізде азаматтық сектордың белсенділігі жылдан жылға күш алып келеді. Мысалы, Қостанай облысында соңғы жылда ғана үкіметтік емес ұйымдардың саны 30%-ке артып, бүгінде 1000-ға жеткен. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты қаржыландыру көлемі де біршама өскен. Биыл ол 1 миллиардтан аса теңге сомасын құрап жатыр. Бұл қаражаттың аясында азаматтық қоғамды ынталандыруға бағытталған жобалар қатары жалпы алғанда облыс бойынша 300 жоба жүзеге асырылып жатыр. Қоғамдық экономикалық саяси даму жолында қазір елімізде өңірлерді дамытуға көп көңіл бөлініп отыр. Бұл ретте азаматтық қоғамға үлкен міндет артылады және халықаралық серіктестікті нығайтудың бүгінде маңызы зор. Біз 2 жыл бұрын Қостанайдағы полиция академиясы мен ішкі істер министрлігімен бірлесіп, жеке басқа қатысты ақпаратты жариялауды демократиялық негізге келтіру төңірегінде біраз жұмыс істедік. Сол жобамыз сәтті шықты деп ойлаймын. Қостанайлық үкіметтік емес ұйымдар қоғамдық өмірдің негізгі 20 бағыты бойынша белсенді жұмыс істеп жатыр. Олардың қызметі сан саланы қамтиды. Азаматтық сектордың белсенділігі ауыл аймақтарда да байқалып отыр. Жүйелі жұмыстардың арқасында үкіметтік емес ұйымдардың саны ауылдық жерлерде артып келеді. Мысалы, 2018 жылы олардың үлесі небары 25%-ті құраса, бүгінде 40%-тен асқан. Форумға қатысқан әр өңір өкілдері өзара пікір алмасып қана қоймай, әлеуметтік әріптестік бағытында іскерлік байланыс орнатты. Астанада өтетін азаматтық форумда айтылатын ұсынымдарын тиянақтап алды. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24. Елордалық волонтерлар панажайларды аралап, ит мысыққа күтім жасауды үйренді. Үй жануарларына азық беру, залалсыздандыру, екпесін салу, техникалық қауіпсіздік, алғашқы ветеринариялық көмек бойынша алған теориялық білімін іс жүзінде сынады. Жалпы ел бойынша 200 мыңға жуық белсенді жас бір айдың ішінде зооволонтер болудың онлайн және офлайн курсынан өткен. Айта кеткен жөн, бас шаһарда барлығы 10-ға жуық панажай ресми түрде тіркелген. Орта есеппен әр панажайда 200-300 ит мысық бар.
Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің азаматтық бастамаларды қолдау орталығының қолдауымен біргеміз аяла жалпыұлттық жобасының аясында біз зооволонтерлер мектебін өткіздік. Жоба аясында 30 шағын грант қарастырылған. Шағын гранттың әрбірінің суммасы ол бізде 300 мың теңге құрайды. Жалпы көлемі 9 миллион теңге. Ол жоба аясында волонтерлер өздері жоба жазып, 300 мың теңге ұтып алып, осындай осы секілді жануарлар үйіне тікелей көмек көрсетіп жатады. Әзірге осы жаңалық.